Павлодар облысының Баянаулы ауданына тасқын судан келер қауіп жоқ. Себебі алдын алу жұмыстары дер кезінде пысықталған. Қатер төнетін елді мекендер мамандардың жіті бақылауында тұр. Онда бір емес үш деңгейлі қорғаныс бөгеттері салынды. Ал жыл сайын шайылып кететін жолдар тегістеліп, үстіне бетон төселді. Су басу ықтимал ауылдарға арнайы комиссиямен бірге арнамыздың тілшілері де барып келді. Баянаулы өңірінде қызыл су басу ықтимал 3000-нан астам халық тұратын 7 ауыл бар. Әсіресе Сәтбаев ауылдық округіне қарасты Көкдымбақ елді мекенінің тұрғындары көктемді үрелене күтеді. Алдағы ағайының қорқынышына Қарағанды облысындағы апатты су қоймасы себеп. Көкдымбақ ауылының кіреберіс жолының биіктігі бұрындары адам бойымен бірдей болатын, дегенмен былтырғы көктемгі су тасқыны кезінде бұл жол учаскесін су шайып кетті. 2000-ді қарсауына бұл жерге орнатылған бетонды су өткізгіш құрал да төтеп бере алмады. Апатты жағдай биыл қайталанбас үшін бұл жер учаскесі жермен жексен етіліп бетон төселді. Қорғаныс құралдарын орнатумен жолды бетонмен тегістеуге облыстық бюджеттен 35 миллион теңге бөлінген. Енді тұрғындарға алаңдауға негіз жоқ. Судың қатты келген уақытында мынау енді мына жердегі тюбингтерге көлшілерге үлкен кедергі болмайтын се болмайды. Себебі мына жерде 160 метрден салған бетоннан салған жолымыз, ол соның үстімен өтіп барып, содан кейін су төмендеген кезде мына кальциумен ана жерде салған дренажбен өте береді. Былтыр көктемде Баянаулы ауданының бірнеше жолын су шайған еді. Облыстық маңыздағы жаңа жол Ескелді жолының жарты шақырымы бұзылып, көлік қатынасы үзілді. Енді бұл жол жөнделіп, үстіне бетон төселді. Қараша ауылда 10 жыл бойы қызыл судың зардабын көріп келеді. Бірнеше жыл бұрын тұрғындар қауіпсіз жерге де көшірілген. Қазір дамбыны салып берді бізге. Қазір қорқыныш жоқ. Алдағы уақыт болмайды деп ойлаймыз. Апат кезінде дамбының жанынан өткетті су. Қарағанды облысындағы Ақжар бөгеті Қараша ауылынан 25 шақырымдық жерде орналасқан. Нысан жөндеу көрмегендіктен молынан жиналған су бұл өңірге келеді. Ауылды шайып кетпес үшін арна қазылып, екпінді судың бағыты өзгертілді. Оған қоса үш деңгейлі қорғаныс бөгеті салынды. Жылда сондай қауіпті осы 3-4 елдің қауіп сөйтіп қандай болады жағдай деп қорқынышты болса, биыл қай ауылда болса да ондай қорқыныш жоқ. Биыл да жоқ, тіпті келешекте де болмайды. Қар көп болса да, таудан келсе де, мына жаңағы су қоймасынан су келсе де. Былтыр облыстық маңыздағы жолдардың 20, ал республикалық жолдардың 10 учаскесін қар суы шайған. Оның үстіне 40-тан астам елді мекен қауіпті ауылдар тізіміне енген. Биыл қар мен жауын шашының мөлшері нормадан аспаса да тоқмейілсуге болмайды, дейді мамандар. Қазір көктемгі тасқынға қарсы шаралар күллі ауданда күшейтілген. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Мельницкий, хабар 24, Павлодар облысы.